Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы кеш, қадірлі көрермен. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейбол. Петропавл Қуаныш спорт кешені волейболдан 32-ші Қазақстан чемпионаты әйелдер командасы 2-ші тур 3-ші ойын күні. Және бүгінгі ойын күніндегі соңғы матч қазір сіздің назарыңызда. Жетісу командасы Талдықорғанның Алтайға қарсы. И попытается помочь своей команде в сегодняшней встрече против гранда нашего волейбола ЖТСУ. И начинает сегодняшнюю встречу Карина Денисова. Марко Гыршич выставил ну, практически сильнейший состав. Да, может быть, кто-то удивится, что в составе Ольга Хаджиогло. Однако, Ольга заслужила. Я думаю, что своей игрой против команды Берель, где с трудом одержали победу со счетом 5-2 игроки Марко Гыршича. После этого Марко и сам доверился экс-игроку команды Хараганды. И посмотрим, что сегодня проявит. Ну, я не думаю, что такой прям сложный матч будет для команды ЖТСУ. Сегодня все встречи, все фавориты одержали поочередные победы со счетом 3-0. Подача Зинат, отлично. Тарасова сама атакует, и мяч все-таки падает. Падает площадки. Повтор. Камера, которая расположена ближе к антенне. Тоже отличный ракурс. ЖТСУ может увеличить отрыв. Чумак. Без шансов. Там без блока. Поэтому и так очень уверенно Валерия забивает. Тюмин ыңғайсыз Алдошына қайтарды. Ольга Хаджиоглу толқындатып тұрып жақсы аяқтаған. Алтайдың ойыншылары да қорғанысты сыр бермеді. Анна Тарасова бәрекелді. Қапыда қалдырды. Планер қалықтатып тұрып асырды. Және Майя Кутова жеткенмен оның қабылдаған добы аутқа кетті. 25-16. Міне оңай жеңіс. Бірден өл. Жетісу командасының пайда. Начинается второй отрезок. Напомним, со счета 2-0 начался первый сет. Тогда Алтай повел в счете. Посмотрим, как будет на сей раз. Алдошина мощно пробила. Очень уверенно сравнивает счет команда ЖТСУ. 1-1. Блок. Аут. Зинат Кадырбекова снимается. И третье очко для команды Алтай набирает. Зинат на подачу направляется центральный блокирующий команды Алтай. Анна Тарасова. Тут Асырган Нурай. Кайсыз қабылдады. Бірақ жақсы тосқауыл. Ирина Кенжебаева, Алина Егорованың орнына шыққан. Алдошина. Кеше демалғанын айттық. Бүгін Татьяна Никитина демалуда. Әдемі соққы. Жданова қайтарды. Сыригина. Ирина Кенжебаева қазандыққа қарай. Зинат Қандырбекова. Жданова тағы да тосып алды. Татьяна Алдошинаға ыңғайсыз. Қателік. 14-24.
Енді Алтайды дәл осындай халде көру бізге де оңай емес. Өйткен білесіздер, Қазақстанның Бәленбай дүркін жеңімпазы. Қиын. Үшінші тур барысында түрленген жақсарға қалыптасқан Алтайды көретін шығармыз. 25-13 екінші партия міне осылайша аяқталды. Есеп 2-0. Талдықорғанның Джитсу командасының пайдасына. 25-16, 25-13. Сонымен үшінші кезең басталды. Айпназарова. Амина Қырықбаеваға берген. Каринаның екінші соққысы. Тағы да тосқауылға тиді. Үшінші мүмкіндік бұл жолы асыра салғанды жөн көрді. Және аут. 1-0. Жетісу командасы. 1-1 брейкпен бастады. Бұл партияны. Жас ойыншылар қараңыздар. Павлодар қаласындағы ертең 15-20 жылдан кейін, 20 демей қойып, 15 жылдан кейін Қуаныш командасының негізі құрамына кіретін шығар. Бұл партияда Алтай әжеп тіреу тіресіп жатыр. Валерия Чумак тосқауылдың үстінен тастай салды. 7-7. Анна Тарасова қазір допты ойынға қосады. Тура ортаға қарай Нұрай, Қайпназарова, Зинат, Сыригина дайын болды. Денисова блок-аут, брейк, Жетісуда 7-8-7. Тәмелі тораңғы да жоқ қой, ыстығы көтерілді дейді Назерке Советова екеуінің. Сол үшін ойнай алмайды. Бұл эйс. Қайпназарова бірінші қарқымен Медина емес, бұл аяулы Мамержанның бойынан бейік кетті. 3-0 қадырмен Шанкер көпшілік күткендей бұл кездесі 3-0 есебімен. Жетісу командасының пайдасына аяқталды. 25-16, 25-13, 25-12 бір сағаттың төңірегінде аяқталды. Жетісуда бұл кездесуден кейін 18 ұпай, турнир кестесінде 5-ші орында қала береді. Алтайда 6 ұпай, 7-ші